Жаңалығымызды рет-ретмен бастайық. Бұл облыста 20800 оқушы мектеп табалдырғын аттай деп күтілуде. Сонымен қатар жаңа оқу жылының қарсаңында 3 су жаңа білім ошағы есігін айқара ашпақ. Айта кетейік, облыста 42 мектеп директоры лауазымы бос тұр. Осы және өзге де мәселелер облыс әкімдігінде талқыланды. Тақырып тәріптесім Жомарт Есқара тарқатып айтсын. Облыста 500-ге тарта мектеп болса, ондағы оқушыларға оқу құралдарын алуға қазынадан 2,8 миллиард теңге бөлінген. Ал көп балалы аз қамтылған отбасы балаларын ыстық тамақ, киім-кешек сауықтырумен қамтамасыз етуге 5,6 миллиард теңге қаражат қаралыпты. Әлбетте, бұл көрсеткіш білім сапасына оң әсерін береді деген сенім мол. Кезекті аппарат кеңесінде сөз алған облыстың бас ұстазы жаңа оқу жылына сақадай саймыз деп отыр. Тозығы жеткен мектептердің мәселесі шешіледі. Оқу жылына оқулықтар мен оқу әдістемелік кешендері және оқу қосымша оқу құралдарын сатып алу үшін қажетті қаражат бөлінді. Жаңа оқу жылында оқушылар оқулықтармен 100% қамтамасыз етілетін болады. Әлбетте, мәселе де жоқ емес. Саймақта құрылысы, күрделі жөндеу жұмыстары аяқталмаған білім ұялары да бар. Мәселен, Мерке ауданындағы Ақтоған ауылының оқушылары жұмыстар аяқталғанша елді мекеннің мәдениет үйінде уақытша білім алмақ. Облыс әкімі осы және өзге де мәселелерді жедел шешіп, оқушылардың білім алуына керекті жағдай жасау қажеттігін атады. Білім беру мекемелерінің құрылыс, күрделі жөндеу жұмыстары мерзімде сапалы аяқталу қамтамасыз етілсін. Күрделі жөндеу жұмыстары аяқталмаған мектептердің оқушылары үзіліссіз басқа мектептерге уақытша орналасуы ұйымдастырылсын. Білім беру мекемелеріндегі жылыту маусымына дайындық жұмыстары тиісті деңгейде жүргізілсін, сапалы ыстық тамақпен қамту шаралар тұрақты бақылауда болсын. Аппарат кеңесінде сондай-ақ білім ордаларының жылыту маусымына дайындығы, оқушылардың қауіпсіздігі мәселесі жан-жақты талқыланды. Аймақ басшысы жауапты тұлғаларға бірқатар тапсырма берді. Жомарт Есқара, Асылжан Шымкент, Айқын ақпарат.